Жөнді жұмыстары қызып жатыр. Қарағанды қалалық мәслихатының депутаттары қаланың білім беру мекемелеріндегі қайта құру жұмыстарының барысын тексерді. Бұл жолы олар нөмірі 78-ші мектепке барды. Онда қандай жұмыстар жасалды, келесі сюжеттен көріңіздер. Қарағандылық халық қалаулылары 78-ші мектепке барды. 1961 жылы салынған ғимараттан талай қарағандылық түлеп ұшқан. Соған қарамастан қасбеттің өзі де ішкі жағдайы да уақытылы жөндеу қалпына келтіру жұмыстарының арқасында заманауи және әдемі көрінеді. Енді кезекті жөндеу 33 миллионнан аса жасалды. Сонда жасалғаны бірінші қабат жөнделді, екінші қабат. Және екі кабинет, және үш дәретхана. Үш дәретхана сондықтан жасалды, және мына автоматты көтергіш, ерекше қажетті адамдарға осы, ерекше қажетті адамдарға көтергіш жасалды. Мектепте жалпы 372 бала оқиды және жобалық қуаты 1500-нан асады. Енді 1 қыркүйекте олар мектепке жаңа баспалдақпен көтеріледі. Өйткені кіреберісі жөнделді. Сонымен қатар ерекше қажеттілігі бар адамдарға арналған заманауи электр саты орнатылды. Сондықтан енді осы жыл ала жасы Құдай қаласы бітіреміз. 15-ші тамыз Гүні бітіреміз бүкіл жөндеу жұмыстарды, ал енді көбінесе бітті. Енді жалпы айтқанда 75% жұмыс орындалды. Мұнда орнатылған 3 жылдық кепілдік мерзімі бар көтергіш. Мектептің ішінде қазіргі өзгерістер екі қабатқа да жасалып, 5 санитарлық бөлме жөнделді. Депутаттар мектепке ерекше қажеттілігі бар адамдар үшін барлық жағдай жасалғанына назар аударды. Барлық жерде жарық, таза, оқу жылының басына дайындық аяқталды. Сонымен қатар депутаттар дәретхана бөлмесіне қосқыша айтарлықтай қашықта орналасқанына назар аударды. Ваше замечание примем к сведению обязательно. Не то, что примем к сведению, оно должно быть. Понимаете? Есть, может, определенный слип, может быть, строительной норме, да, где включаете там. Жыл сайын мектепте жазғы кезеңде белгілі бір жұмыс түрлері жоспарланады. Олар жан басына шаққандағы қаржыландыру есебінен жүзеге асырылады. Сумма выделена... Бізге 33 миллионнан астам қаржы бөлінді. Біз үнемделген ақшаға көптеген жұмыстарымызды атқардық. Сонда яқы төтенше жағдайлар департаментінің тексерушілерінің ескертулері жойылды. Екінші қабатта жұмыс әлі жүріп жатыр. Мердігер белгіленген мерзімнен кеше өлеуде. 31 июля должны закончиться. Обязательно. И вчера, и вчера. Смотрите, по времени уведомления, насколько я знаю, идет расторжение. Да, по-моему? А вы что, хотите, чтобы вот так они бросили и ушли? Депутаттар білім беру объектісінің оқу процесіне уақытылы дайындығын қамтамасыз ету мақсатында мердігерлердің кепілдік міндеттемелерін орындауын қадағалау үшін мектепке бірнеше рет келді. Біз бүгінгі күнде 70 әріптестерімізбен 78-ші мектепке келдік. Қазіргі күнде ең бастысы инклюзив қарналған кіріп шығуына балалардың ыңғайын жасаған, одан кейін жаңағы жолағы соның бәрін жасаған. Енді 15-ші тамыздың аяғына дейін бітеміз деп отыр, 15-ші тамыз күнінге дейін. Одан кейінгі уақытта біз өзіміздің қадағалауымызды ұстаймыз, уақытында бітіру үшін. Негізі жаңағы бірінші қабаттарда өздерінің жұмыстарын сабаққа биылғы оқу жылына дайындық көріп отырмыз, жүріп отыр. Дидар Қалқатай, Шалқар Алтынбек, Николай Шевелев, 5-ші арна.